Қайырлы таң! Қалайсыздар? Бүгін біз с утра тұрып алдық. Біздің жұмыстарымыз бар қалада. Қазір қалаға қарай шығып бара жатырмыз. Көзіміз ісіп, засрачки тауған. Солай, күн жылы. Біз жұмыстарымызбен, бүгіндікке жұмыстар көп. Любой жерге барсаң, очередь күтесің. Ал ана іші ыстық болса, мә, шыдай алмай кетсең, ауа жетпей кетеді ғой. Сөйтіп далада тұрасың, сөйтіп ауа жұтып. Бір андай жоқ па екен осы өткізіп жібере салу? А, ауа күшті болып тұр, бірақ погода прям кайф. Сол, пока что сіздер не істеп жатырсыздар, тұрғындар ма? Екен ғой, білесің ба, жеңешеңіз че там? А, иә, иә. Иә. В общем, шықтық, бірақ тындырдық әйтеуір тындыратын нәрсені. Бірақ до конца біткен жоқ, ничего. Оны айтуға болмайды. Айтуға болмайды деп қойсын. Ой, сол өзіміздің жұмыстар майда шүйде. Жаным, міне, менің жаным очкимен көзі түсіп кеткен. Бізге бәрібір болып кетті, өзі көзі түссе де жүре беретін болдық қой. Патчиді азында жабыстырып аласың да, болды, нормально деп қойып ше. Почти деген не ол? Патчи. А, патчи ма? А. Патчи көздің астына ше, жаным, үйде қоятын мен, который. Вот қазір енді пешком тағы бір жерге бара жатырмыз. Дала күшті болып тұр. А, ауа ғой, ана жақта іште қысыламын ғой кәдімгідей. Мынандай енді ауылдың ауасы болса, вообще кайф. Сол, в общем.